6 жасқа толған балаларға арналған фильм. Хайди. Көңілдерге жүретін жарқын ойнап көлетін Хайди. Мекен әлбі жотасы, мақтанышы атасы Хайди. Хайди, айналайын еркем Хайди. Ерке тотай көркем тәтті қыз кім Хайди. Жақсы қыз кім Хайди. Жақсы қыз кім Хайди. Хайди кішкентай суон атты ешкісі өліп, қонжықтың әлсіреп қалған алаңдады. Кішкентай суонды ойлайым деп ауырып қалатын Хайди болды мен ғой. Питер оған серік болсын деп тағы бір ешкі алмақшы болды. Өкінішке қарай бұл ақша ешкі сатып алуға жетпейді. Хайдиге көмектесу үшін Питер ағылшын саяхатшысы Мейсон мырзамен бірге тауға барды. Шыңға өрмелеуге көмектесетін адам керек. Ақшаңызды берем. 50 франк берсем жете ме, мырза? Шыңға шығу жоспары сәтсіз аяқталды. Питер мен Мейсон мырзаны Хайдидің атасы келіп құтқарды. Атам шынымен де тау патшасы. Рико. Тыныштал қоншығым. Жоқ, болмайды. Бүгін ешқайда бармайсың. Жексенбі ғой, Питер келген жоқ. Мен атаммен бірге қыстаққа кетем, жәрмеңкеге баруымыз керек. Білем, жалғыз қалсаң ішің пысады. Әлі кішкентай суонды сағынып жүрсің. Оны мен де сағындым. Хайди, жолға шығатын уақыт болды. Бара жатырмын ата. Біз кішкентай суонның орнын баса алмаймыз. Бірақ саған тосын сыйым бар. Дәмі тілейтін нан. Сәлден кейін келеміз, қонжығым. Алаңдама. Жақында өзіңе серік болатын бір досың келеді. Мен саған уәде беремін. Міне келдім ата. Жәрмеңкеге барамыз деп қуанып тұрмын ата. Мен де қуанам. Бірақ бүгін ешкі сатып алмайтынымызды білесің ғой, я? Иә. Тек заттар тамашалап қайтамыз. Кішкентай суонға ұқсамайтын еш қалса қайтет, қалай ойлайсыз? Хайди, Не болды? айтқаныңнан қайтпайсың, я? Келіңіздер, балық алыңыздар. Қале, келіңіздер, бізден алыңыздар. Жаңа ауланған балық бар. Көкөніс алыңыздар, сіздерге көкөніс әкелдім. Менен алыңыздар. Менде көкөністер бар, алыңыздар. Сәлеметсіз бе ханым, қайырлы таң ханым. Қайне менен сатып алыңыздар, келіңіздер. Керемет өнім бар. Тереза, келіп наны қараш. Ала ешкі күлкілі көрінеді екен. Не боп қалды? Сәлем әжетай, таяғыңды жоғалтып алдың ба? Түсінікті, аяғың ақсағанмен қоймай, әлжуаз екенсің. Несіне күлесің? Сүйкімсіз ешкі. Саған ешкім әдеп үйретпеген бе? Сазайыңды бермесем, қарада тұр. Жағдайың жақсы ма, Тереза? Иә, бәрі ойдағыдай. Мұна сүйкімсіз ешкінің есі ауысқан. Сәлем, сен дұрыс демедің. Үйтіп адамдар тебуге болмайды. Келе қой, қорықпа. Иә, келе қой, сүйкімдім. Тереза айтқандай жаман емес сияқтысың. Бір-бірін дәл тапқанын қараш. Кеттік, Уильям, біздің басқа жұмыстарымыз бар. Көрдің бе? Өзі сонда сүп-сүйкімді. Солай ма бәйшешек? Тоқтаң заты бәйшешек пе? Иә, өткені көктемде қар ери бастағанда туылған болатын. Сирағын жарақаттап алған ба? Жоқ, өзі туылғаннан осындай. Майғызай. Оны ешкім алғысы келмейді. Олары бекер. Мұның пайдасы көп. Мүлде ауырмайды, сүті де мол. Бірақ бізде ақсақ ешкім ал боп жартпайды деген сөз бар. Әрине дегенмен алып көріңіздер. Оны небәрі 30 франкқа сатам. Алмасаңыздар, қасапханаға жібереміз. Қасапхана? Жоқ, обал емес пе? Ата, ол сүйкімді қой, ата. Аса қымбат емес, алайда оны қалтамыз көтермейді. Уайымдама, бәйшешек. Біз бір амалын табамыз. Өкініштік, меніңше амалы жоқ. Келер ханымнан ақшала тұрсақ қайтет. Беретін шығар, өйткен ағаш мүсіндерін сатады ғой. Сөйтейік шата барып сұрап көрейікші. Өздерің біліңдер, ал мен Гансқа барып білем. Орағымды жөндетіп пышақ қайратуым керек. Жарайды, онда сол жерде кездесеміз. Кеттік, Джозеф. Бізді тонап кетті. Көмектесіңдер.
Бізді тонап кетті. Көмектесіңіздер. Біреу нанымызды ұрлап кетті. Сұмдық. Мәсіған. Адамдарға не болған? Одан да сорақысы болды. Мейсон мырзаның жол сөмкесі де жоғалды. Ағылшын саяхатшысының сөмкесі ме? Иә, біз туралы не ойлар екен? Ол серуеннен оралғанша сөмкесін тауып қоюымыз керек. Енді қайттық. Әрине бірақ қалай? Екең мұнда не ақтырсыңдар, қане тез кетіңдер. Біз сіздерден ақшала тұрайық деген біз. Ақша, не үшін? Атам жасайтын ағаш мүсіндерді сатасыздар. Сол ақшаға ешкі алғымыз келеді. Енді, валла. Мұның бізге керек жоқ. Алдын ала ақша төлемейміз, қарыз да бермейміз. Бірақ Мейсон мырзаның жол сөмкесін тауып берсеңдер, сендерге сыйақы бере аламын. Алақай, рахмет, Келлер ханым. Мінекей, орағыңыз жөнделді аға. Сәл қайрасам су жаңа орақ болады. Дәл өзіңде шебер жоқ, Ганс. Ата! Келлер ханымның үйінен Мейсон мырзаның жол сөмкесі ұрланыпты. Ұрлық, осында болды ма? Жәрмеңкеге жай адамда ұрыда келеді. Келер ханым орны тапқан адамға сыйақы берем деді. Ұрыны тапсақ, бәйшешекті сатып алар едік. Іздеуге кірсейік пе? Қалай іздейсіңдер? Бір жоспарым бар. Джозеф иіс арқылы ұрының ізіне түседі. Бетпе-бет кезесіп қалсаңдаршы. Көкең дұрыс айтады, бұл қауіпті болуы мүмкін. Бізді Джозеф қорғайды. Бірдеңе боп қалса, ысқырықпен ысқырам. Өтінем, ата. Бәйшешек үшін. Оны апарсақ қоншы қуанып қалар еді. Барыңдар, тек абайлаңдар. Рахмет, ата. Тағы сендер ме? Дүкәніме итпен кіруге болмайды. Көп уақытыңызды алмаймыз. Жол сөмкені іздеу үшін Джозеф Мейсон мырзаның есін алса деп едік. Ол ешілейді қой. Жарайды, келістік. Мейсон мырзаның қандай да бір заты бар ма? Көрейік. Керемет. Мынаны иіске, Джозеф. Алыңыз. Сәлден кейін келеміз, келер мырза. Жол сөмкені тауып аламыз. Бізге сыйақы бересіздер. Біздікі, Джозеф. Тездет, Питер. Сездің бе, Джозеф? Сеніңше бұл Мейсон мырзаның сөмкесі ме? Қайда ол? Ізде. Тыныш. Қайырлы таң. Мәссаған. Сәлем, қайырлы күн. Екеуіңе тағы не болды? Отырған жеріңде отыр, орнынан қозғалма. Ештеңе емес, біз жай жүрміз. Өтірік айтасың. Сүйкімсіз ешкіге жандарың ашып оған шөп берейін деп тұрсыңдар. Оның несіне аяйсыңдар? Жақында өзі де тамаққа айналады. Иттер не көріп жатыр? Джозеф, қой, болды. Жүр кеттік, Уильям. Біздің өз жұмысымыз бар. Қане? Ей, ол менің қалпағым әкел бері. Мәссаған ұры қашып кетіпті. Қап, қайда кетті екен? Ей, бала, тоқта, қане? Тоқта деймін, маған жол сөмкені қайтар. Қашпа деймін, бұзақы. Питер, не боп жатыр?
Бәрі жақсы ма? Иә, ұры бала тез жүгіреді екен. Сонда да оны ұстауым керек. Көріне ме? Иә, Не істеп жатыр? мектепке бара жатыр. Сол жерден ұстап алайық. Келдің бе? Жүр, Жозеф. Сен алмай тұрғаным. Ол осында кіріп кетті ме? Иә, ана қуыстан кіріп кетті. Таң қалып тұрмын. Қызық. Өзі жылдан әрі епті екен. Бірақ біз одан ақылдымыз. Иә, Қара. бірақ оның мұнда екенін қайдан білдің? Өткенде Барбелге сынып бөлмесін тазалауға көмектескем. Тазалап болғанда кілтті осында жасырдық. Жоқ, Жозеф, сен сыртта қал. Жоқ. Ол шатырдан түсе қалса қарап тұруың керек. Кеттік. Тоқта, балақай. Питер! Ұсталдың ба? Қашам деп ойлама, бала. Жетер енді. Ұрлаған жол сөмкеңді қайтар. Сені құстарға жем қылайын ба? Естіп тұрсың ба? Мен түсінбеймін, бірақ сен ақымақсың. Біздің тілімізде сөйлемейді екен. Сен италиялықсың ба? Иә, мен италиялықпын. Бір-бірімізді түсінбейтін сияқтымыз. Таптым. Не істеу керегін білем. Ганс, бір сәтке қоя тұршы өтінем. Бақташының ысқырығы естілгендей болды. Мектеп жақтан естіліп тұр ма? Солай сияқты. Атам бізді естіді деп үміттенем. Мынаны қара. Бетінің кірін сүртіп алдым. Не айтып тұрғаныңды білмейм, бірақ сен сүйкімдісің. Сен мына жаман балаға ұқсамайсың. Ол не айтып жатыр, Хайди? Ол Хайдидің жақсы, ал сенің жаман екеніңді айтты, Питер. Ата, ұрыны таптық. Мына кішкентай бала екен. Міне. Солай ма? Жарайды, бақташы, енді оны жібере сал. Сонымен, айта бер. Сен италиялықсың ба, атың кім? Бізге сенуіңе болады. Жарай ма? Аты жөнім Рико Ланфреди. Жасым 7-де. Теңіз маңында Апулияда туылдым. Швейцарияға келу үшін әкемен бүкіл Италия жерін басып өттім. Бірақ шекарадан жалғыз өттім. Түсінікті. Аты жөні Рико Ланфреди. 7 жаста екен. Теңіз маңынан, Апулиядан келіпті. Мына жерден әкесі Франческо екеуі Швейцарияға келу үшін бүкіл Италия жерін басып өтіпті. Әкесін сақшылар тұтқындаған соң шекарадан жалғыз өтіпті. Обалай. Әкесі балаға шекарадан өткен жердегі қыстақта күт депті. Ол осы Дёрфли қыстағы. 2 күннен бері ештеңе жемедім. Нан ұрлаған себебім сол. Нанды салайын деп мына сөмкен алдым. Өзі 2 күннен бері нәр татпапты. Келлер ханымның нанын сол үшін ұрлаған. Нанды салайын деп жол сөмкені алыпты. Байғыз бала. Кете беруіме рұқсат па, мырза? Не деді? Кете беруіме рұқсат па деді. Қайда барады? Жалғыз өзіме қайда кетеді? Аяқ киімсіз тауда ұзақ жүре алмайды ғой. Тауға жалғыз бар алмайсың. Ол жер тым суық.
Ұқтың ба? Атам дұрыс айтады, Рико. Тау жақ өте суық. Әкесі келгенше біздің үйде қала тұрса қайтеді. Я, бұл табылған ақыл. Бірақ алдымен мына заттарды қайтарайық. Рико Мейсон мырзаның сөмкесін қайтару керек, сонымен енді бұлай істейік. Өтінем мырза, сөмкен ала тұрасыз ба? Бар бетінді жуып келуіме бола ма? Әрине, барып жуына бер. Көп рахмет. Білесіз бе ата? Рико әп-сәтте мектептің шатырына өрмелеп шықты. Ол теңіз маңынан келді ғой, бірақ тау адамына ұқсайды екен. Сонымен ол қайда? Қап. Сен алмай тұрғаным, ол қашып кетіпті. Мәссаған, бұл бала нағыз. Маскальзон, алаяқ. Итальян тілінде осылай дейді. Енді не істейміз ата? Өз абайлап жүрсе болды. Жүріңдер сөмкені есіне қайтарайық. Сосын сия қалып, ешкі сатып алу керек. Иә. Оны ойлама. Кішкентай Риконы тағы көретінімізді білем. Мінекей, Питер мен Хайди Мейсон мырзаның сөмкесін тапты. Бұл мүлде оңай болған жоқ. Ал оны кім алған білесіңдер ме? Қарнаш, италиялық бала, оны кінәламай-ақ қояйық. Бізге сөмкен тезі қайтарып берді. Дәл солай. Енді бізге сыйақы бересіздер ме? Ал менің наным табылды ма? Әлгі бала аш екен, нанды жепті. Бірақ сөмкені әкелдік қой. Ренжімеңдер. Ұрланған нәрсе түгілі қайтарылса ғана сыйақы береміз. Нанымды әкелмесеңдер сыйақы алмайсыңдар, бас қайтарым жоқ. Не? Бұл дұрыс емес қой. Олай емес. Түсінесің бе, балақай? Уәдеңізді бұзып тұрсыз. Ашуыңды бас, Питер. Оған айтқаннан пайда жоқ. Кеттік. Өзі зұлым екен. Шынымды айтайын, сыйақы берем дегеніңе өзімде таңғалып едім алда. Түбінде мұндай әрекетің жақсылыққа апармайды. Сау бол. Маған неге бұлай қарап тұрсың? Қош бол, сүйкімді бәйшешегім. Бұл әділетсіздік қой. Келер ханымның кесірінен бәйшешекті сатып ала алмаймыз. Бұл ешкі өлетін болды. Дұрыс айтасың, Питер. Өмірде әділетсіздік көп. Сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз бе, Мейсон мырза? Менің сөмкемді ұрлаған алаяқтың қайда екенін білесіздер ме? Я, осы төңіректе екенін білеміз. Естуімше италиялық екен, солай ма? Я, бірақ ол қарнашқан бала екен. Оның ешкім жоқ. Әкесі де алыста. Дәл солай, Мейсон мырза. Ол жаман бала емес. Жарайды. Майыр мырза, шынымды айтсам көңілім қалды. Неге? Маған ренжімессіздер, оны полицияға мәлімдеймін. Полицияға? Иә, Мейнфилдтағы полицияға хабарлаймын. Қыстақта италиялық кішкентай ұры жүргенін айтам. Жарайды онда. Күндеріңіз жақсы өтсін. Мейсон, ол бала ғой. Тым өшігудің керегі жоқ. Мәселенің басқа да шешімі бар. Басқа шешімі, мысалы қандай? Егер құлама жарға менімен бірге барсаңыз, бұл жағдайды полицияға хабарламаймын. Кіммен барсаңыз да шыңға шыға алмайсыз. Сіз тауда жүре алмайсыз, Мейсон мырза. Бұныңыз дұрыс емес. Олай болса, жаттығуға әзірмін. Өздеріңіз айтпақшы, тәуекел түбі желі қайық. Жарайды, сізді ақшынға ертіп апарам. Тамаша. Бұл келісімді бекітетін алдын ала төлем. Ал жақсы, кездескенше. Жарайды балалар, қонжыққа серік болатын ешкіні аламыз. Ертең кездескенше, Хайди. Бәйшешекті шалынға ертіп апарғанша асығам. Мен де, Питер, кездескенше.
Айтшы Хайди, бәйшешекті құтқарғаныңа ризасың ба? Иә, ал шынға қалай көрмелейсіз? Сізге қауіп төне ме деп алаңдаймын. Алаңдама, мен талай адамды жеңгенмін. Білем, бірақ тік жолды ақшынға апаратын ең қауіпті жол деп өзіңіз айттыңыз ғой. Сондай қауіпті жолдың өзі де атақты Альпі көкөсінен қорқады. Қоншық, тосын сый. Жаңа досыңмен танысып қой. Оның аты бәйшешек. Жақсы, меніңше бұл керемет достықтың бастамасы. Дәмді сынай. Дайын боп қалды. Дастархан жайдыңыз бата? Иә, сорпаны әкеле бер. Тоқтаңыз, 3 тәрелке ме? Бізбен бірге тағы кім тамақтанады? Ерекше қонағымыз бар. Кел, кешкі асты аян. Біздің үйге қош келдің, Рико. Рахмет. Оқасы жоқ. Келгеніңе қуаныштымын, Рико. Біз әлі керемет дос боламыз. Иә, ал дәл қазір тамақтанып алыңдар. Бастадық. Фильм Қазақстан ұлттық телеарнасында аударылып дыбысталды. 2020 жыл.